қазақстандықтар бір жолғы зейнетақы төлемдерін бірнеше рет бөліп пайдалана алады бұл туралы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры жариялады ең бастысы қаржыны мақсаты түрде жаратуын керек зейнетақы қорынан қаржыны алу ережелері туралы толығырақ әріптесім талғатбек әбдіқожа жалғайды талғатбек қайырлы таң тізгін өзіңізде рахмет жанар қаржыны берудің негізгі бағыттарының бірі тұрғын үй жағдайын жақсарту ол қандай ипотек, ол қандай шарттармен беріледі бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі жариялады толығырақ сәлден кейін айтамыз армағайын арнадан алыстамаңыз Бір жолғы зейнетақы төлемдерін мына мақсаттарда пайдалануға рұқсат етіледі ең бірінші тұрғын үй алу сатып алу егер салынып жатқан үйдің аяқталғанына кепілдік болса үлескер ретінде қатысуға болады жер сатып алу және жеке үйіңізді салуға ала аласыз егер пәтерді ипотека қалуды жоспарласаңыз зенетақы қорындағы қаржыны алғашқы жарна ретінде пайдалана аласыз немесе ипотекалық қарызды толық өтеуге болады сондай ақ жақын туыстар қаржысын өзірі бірлесіп жұмсай алады бірақ айта кететін бір жайт бар Зенетақы қорындағы қаржыны пайдаланып алынған үйді 5 жылға дейін сата алмайсыз сондай ақ үйді жақын туыстарыңыздан да сатып алуға болмайды ақы жинақтарын мерзімінен бұрын алу үшін екі оператор белгіленді ол отбасы банк және халық банк екінші деңгейлі банктер арқылы онлайн шот ашып өтініш қалдыруға болады қазір қазақстандықтар туристік мақсатпен 5 мемлекетке бара алады олар мальдив аралдары біріккен араб әмірліктері шри ланка түркия және египет freedom finance life компаниясының мамандары жүргізген зерттеуге қарағанда демалыс жолдамасының орташа бағасы 370 мың отандастарымыз үшін ең қолжетімді бағыттар түркия египет және біріккен араб әмірліктері соңғысында бір апта демалу ақысы 140 мен 400 мүн арасында. Яғни баға қонақ үйдің беделі мен ас мәзіріне ұшақтағы орныңызға байланысты өзгере береді. Түркияға барғыңыз келсе, қалтада кемі 180 мүн болу шарт. Алты күні шалқып өмір сүремін десеңіз, 600 мүн төлеуіңізге де болады. Ал Мұсыр бағытындағы турдың орташа бағасы 200 бен 400 мүн тенге аралғында. Малдив аралдарын аралаудың ең арзаны 400 мүннан басталады қалауыңызға қарай демалыс құны 2 миллион теңгеге жету мүмкін ең қымбаты шри ланка бұл бағытта саяхаттау үшін қалтаңда кемі 500 жүз болуы керек шет елдер туралы айттық оларда біздің елге қонақ боп келу қанша тұратын есептей екен бізде саяхатшыларды көптеп тарту үшін бұыл елдің туризм саласында алпысқа жоқ инвестициялық жоба жүзеге асырылмақ оның жалпы сомасы 454 миллиард теңгеден асады яғни елде қонағы демалыс орындары шипажай кешендері көпте ашылады нәтижесінде жаңадан 5 мүм жұмыс орны құрылады мамандардың пайымынша эпидемиологиялық ақуал тұрақталса ішкі туризм қайта жанданады саяхатшылар арасында табиғат аясына шығу жібек жолы бойымен көшпелі керуен құру және шипажайлар кешеніне сұран сартады. Бұлтыр 11 айда елдің қоршаған ортаны қорғау саласына 148 миллиардтенге миллиард теңге жұмсалды бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 31%-ке процентке көп саланы дамыту бағытында кешенді жоспар жасалған яғни алдағы 5 жылда орман алқаптарына 2 миллиард елді мекендердің ішіне 15 миллион ағаш егіледі сондай ақ 2050 жылға дейін қолданыстағы электр қуатының 50 проценті баламалы қуат көздерінен алынбақ Осында игі бастаманы жүзеге асыру мақсатында жергілікті атқарушы органдар жасыл облигацияларын сата алады облыс және республикалық маңыздағы қала әкімдіктері облигацияларын астана қалықаралық қаржы орталығында саудалауға мүмкіндік бар. Қарашаны, қарашаның басындағы жағдай бойынша жергілікті атқарушы органдар 1,1 триллион теңгеге құнды қағаздарын шығарды инвестиция тарту бойынша алматы көш бастап мұнда 143 миллиард теңге қаржы салынған одан кейін елорда мен түркістан мұндай тәжірибе шет елде де жақсы қарқын алып келет бүгінде әлемнің 17 елі жасыл экономика жобаларын қаржыландыру үшін 80 миллиард доллардан астам сомаға облигация шығарған биыл елді электр қуатымен қамту саласына 59 миллиард теңге инвестиция тартылмақ оның аясында бірнеше жоба жүзеге асады ең ірі жобаның бірі электр желілерін жаңартуға бағытталады ол бірнеше жылға жоспарланған жалпы құны 151 миллиард теңгені құрайды биыл 11,5 миллиард жұмсалмақ қаржыға қуаттылығы 220-250 киловатт сағаттық желілер жаңартылады түркістан облысында жарықпен қамту үшін жаңадан электр желілері тартылады жобаның жалпы құны 8 миллиард ал биыл 6 миллиард теңгеге жұмыс атқарылады батыс өңірлерде бағаналар мен сымдарды жаңарту жұмысы басталады бұл бағытта биыл 3,5 миллиард теңгеге жұмыс атқарылады энергетика министрлігінің мәліметіне қарағанда былтыр электр ғуат мен қамту саласына 60 миллиард теңге тартылды бұдан бөлек шардарадағы су электр станциясын жөндеуге 36 миллиард жаратылған Бұлтыр елде 931 жүз тоннадан астам ет өндірілді бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда үш бүтін оннан көп осылайша қазақстанда ет өндіру көлемі тұтыну көлемімен теңесті яғни ішкі нарық сиыр етімен 97%, процент жылқы етмен 98 процентке қамтамасыз етілді осы деңгейді одан әрі сақтап қалу үшін қоймалар үнемі толтырылып келеді дейді ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері ет өндірісінің артуына мал басының көбеюі өз әсерін тигізді былтырғы есеп бойынша елде 3 миллионнан астам жылқа, 8 миллионға жуық сиыр 227 мыңдай түйе он миллион қоймен мен миллионнан астам ешкі бар яғни еттің қымбаттауына мал басының немесе өндірістің аздығы себеп емес оған нарықтағы жемшөптің техниканың тасмалдауға кететін шығындар және сұраныс ұсыныс әсер етеді сондай ақ бағаға өзге елдердегі еттің құны да өз әсерін тегізеді. Енді валюта бағамына тоқталса, Қазақстан қор биржасында ақшының 1 доллары 418 тенге 46 тейін, евро 508 тенге 45 тейін, ал ресей рубілі 5 тенге 70 тейін деп белгіленген. Мендегі ақпараттар осындай болды, жанар тізгін өзіңізді. ақпаратыңызға рахмет, жаңалықтарымызды жалғастырайық.